Әзербайжан астанасындағы әрі көшелердің біріне 2011 жылы ұлы қазақ ақыны Абай Кунанбайұлының есімі берілген. Қазақ ағартушысының құрметіне мемориалдық тақта да орнатылды. Абайдың 175 жылдығы атап өтілетін жылы бұл көше ерекше назарға бөленіп отыр. Кең ауданды қамтыған осы көшенің тұрғындары ұлы ақынымыздың шығармашылығымен жақсы таныс. Абай Кунанбайұлы Қазақтың белгілі ақыны. Көше кімнің есімімен аталған мұнда бәрі біледі. Университетте оқып жүрген кезден бастап Абай Кунанбайұлы қазақ әдебиетшісі екенін білемін. Көшелердің көбісі жергілікті ақындар мен белгілі тұлғалардың есімдерімен аталған. Тақтадағы ақпараттың арқасында жастарымызда Абайды біледі. Өзге түркі тілдес елдердегідей Әзербайжанда да Абайдың 175 жылдығына қызу дайындық жүріп жатыр. Осыған орай конференциялар мен шығармашылық кештер өткізу, кітаптар мен мақалалар басып шығару көзделген. Бұл шаралардың бірін Абай атындағы көшеде өткізу жоспарда бар. Бұл көшеде шара ұйымдастыру ойымызда бар. Осы ауданның тұрғындарына қызық болар деп санаймын. Бұл жұртымызды бауырлас қазақ халқының ұлы ақынның шығармашылығымен жақынырақ таныстырудың жақсы мүмкіндігі.